Елорданың Есіл ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы көлік салығынан жалтарып жүрген жүргізушілерді жауапқа тартты. Салық органдарының өкілдері мемлекетке берешегі бар борышкерлердің көліктерін айып тұрақтарын алып кетті. Мұндай рейд жұмыстары еліміздің басқа қалаларында да жүргізілді. Бұл астаналық Мәди есімді жігіттің көлігі. Мемлекетке берешегі болған соң айып тұрағына әкетіп барады. Салық органдарының өкілдері бүгінде Есіл ауданы бойынша Мәди тәрізді 2429 борышкер бар екендігін айтады. Барлығының басын қосқанда мемлекетке 59 миллион теңге берешек. Өз айыбымды білдім. Осы аптада бәрін төлеп, мемлекет алдында қарыздарын бәрін төлеп, машинамды шығарып аламын енді. Мұндай шара еліміздің тағы бірнеше өңірінде іске асты. Нәтижесінде оңтүстік Қазақстанда автокөлік иелерінің жартысына жуығы салықтарын төлемегендігі анықталды. Бүгінде облыс бойынша 490 мың автокөлік ресми тіркеуде. Мамандар автокөлік салығының толық төлемеуінің бірнеше себебі бар дейді. Мәселен, оңтүстік Қазақстан облысына 66 мың көлік ресми тіркелгенмен сенімхат арқылы өзге өңірлерде жүрген көрінеді. Сондай-ақ апатқа ұшырап, бөлшектеніп кеткенімен 14 мыңдай көлік құралы есептен әлі күнге дейін шығарылмаған. 4,5 мыңға жуық көлікті арестке қойғанбыз. Сонымен қатар ол уәкілетті жаңағы сот органдарының шешімі. Одан бөлек өзіміздің салық органдары мен кірістер органдарының басқармалары тарапынан да бір 65 мыңға жуық көлікке шектеу қойылған. Яғни өзіміз тізімін жасап, 3 жыл, 4 жыл төлемей жүрген көліктерге. Бұл осы шамада жұмысты 2 жылдан бері жандандырып келіп жатырмыз. Ал Алматыда 500 мыңнан астам көлік тіркелген. Бақылау барысында 26338 көлік иесі салығын төлемеген анықталды. Әрқайсысының 50 мың теңге көлемінде берешегі бар. Тексеру жұмыстары нәтижесінде 4800 көлік иесі 711 миллион теңге көлемінде салық төледі. 8 мыңның ісі сотқа жіберілді. Арасында 5 жыл бойы салық төлемей келген азамат та бар. Ол 1 миллион теңге қарызын өтеді. 1200 салық төлеушіге ел шекарасынан шығуға тыйым салынды. Оларға біз хабарлама жібереміз. Жыл сайын хабарлама жіберіп отырамыз. Сотқа жібереміз. Қазіргі уақытта Қазақстанда 70%-ден астамы төлем карточкасымен жалақысын алады. Сол төлем карточкасымен салығымды төлеуге мүмкіндік бар. Еліміздің бірнеше облысында жүзеге асқан шара мұнымен шектелмейді. Салық органдарының өкілдері алдағы күндерде рейд жұмыстарын жүргізбек. Айдана Сембай, ұлттық арна.